Ақтөбедегі мүмкіндігі шектеулі жандар төрт қабырғаны күзетіп бос отырмайды. Олар мүгедектерді қолдау орталығына келіп, өздерінің уақытын тиімді өткізе алады. Мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған оқыту курстары бар. Сал ауруына шалдыққан ақтөбеліктер өз мүмкіндіктеріне қарай қолөнермен айналысады. Сондай-ақ туа бітті сал ауруына шалдыққан балаларды оңалту бөлмесі де жасақталған. Мұнда мамандар түрлі емдік массаждар жасап, балалардың бойларын жазады. Парламент мәжілісінің депутаттары орталықты аралап, жұмысымен танысты. А сіздер істегенің оннан бірін істемейтін дені сау адамдар бар. Ау мәңгілік елді бір адам, бір президент, бір үкімет орнатпайды. Әрқайсымыздың қолымыздан. А сіздердің істеп атқан жұмыстарыңыз шан теңіз. Мүгедектерді қолдау орталығы ақтөбелік жарымжан жандардың ірілі ұсақты мәселелерін шешумен айналысады. Алайда орталық басшысының тісі бата бермейтін де күрделі проблемалар бар. Мүгедектерді қолдау орталығының директоры Құралай Бәйменова мұндай сұрақтарын бүгін үміт артып депутаттарға жолдады. Өздеріңіз көріп отырғандай, мүмкіндігі шектеулі жандардың өз кәсіптері бар, көбі жоғары білімді. Қоғамның толыққанды мүшесі секілді өмір сүріп келеді. Бірақ шешімін таппай тұрған үш мәселеге сіздердің араласуыңызды сұраймыз. Біріншісі, банктер жеңілдікпен несие берсе. Өйткені екінші деңгейлі банктер мүгедектерге сенім артпайды және несие беруге құлықсыз. Екінші, мүгедектер үшін арнайы жарақталған автокөліктер берілсе. Үшінші, мүгедектерді жұмыспен қамтитын өндіріс орындары ашылса. Депутаттар өз кезегінде бұл мәселелерді парламент отырысында талқыға салып, оңтайлы шешу жағын қарастыратындықтарын жеткізді. Осы Ақтөбенің жігіттері мен қыздарындай сіз басқарған, ешкім үлес қосып отқан жоқ. Сондықтан мына үш әңгімеңізде өте қажет әңгіме. Мен енді біз шешіп тастайды деп айтпаймын, бірақ сеніңіз Астанаға келгеннен кейін кімге бару керек, кіммен ақылда бәрін шешіп, жазбаша өзіңізге жауап береміз. Ақтөбелік мүмкіндігі шектеулі жандардың өзге өңірдегі мүгедектер қоғамы мүшелеріне қарағанда өмірге құштар, еңбекқор, жігерлі екенін аз уақыт ішінде депутаттар да байқап үлгерді. Олар орталық ісіне оң бағасын берді. Ғалия Серікқызы, Алексей Оразов, Тәулік.